Сәлем достар, мен бүгін алғаш рет қыста тауға шығып бара жатырмын. Мындай бөлісу керек. Да, не сыйам ғой, типа өзім біреу ұйымдастырамын и біреу қатысамын деп. Сен 28 ана кісіге жазайын ба, что-то ұлдарға. Ютубта жүресіңдер бұйырса. Мен жіберемін, мен қазір. Погода просто күшті болып тұр бар ғой. Мына Шымылға келіп, сноуборд тепкім келіп жатыр қатты. Мен осы қыста 3 рет барғам сноубордқа. Теуіп жүрген адамдарды көріп қызығып жатырмын ғой. Хочу еще. Жалпы осы февральдың аяғында тағы бір рет келіп, сноуборд теуіп кету ойымда бар. Бүгін ауам осындай сұлулықты көруді нәсіп етіпті. Классно. Біз қазір аяғымызда кошки киініп жаттық. Мен көрінем ба, көрінбеймін ба, білмеймін де. Қай кетін білмеймін. Фронт дейтін алды ма? Фронт дейтін алды ма? Фронт дейтін алды. Алды бар. Бола ма? Жыртылып қалмай ма? Сыртынан пакет киіп аласың ба? Уайымдап тұрмыз. Дұрыс па, достар? Иә, дұрыс. Қаны, қонақта жүрші. Рахмет. Біз қазір Богданычқа қарай көтеріп бара жатырмыз. Ыстықтап жатырмын мен. Погода күшті болып тұр. Менің топтастарым алдында есіп бара жатыр. Мен артаға қойдым. Мынаны табиғатты қараңыздаршы. Қандай әдемі. Қана видеоны қарағанда бір күшті нәрсе айттым деп ойлайсың ғой. Бірақ қарағаннан кейін сен демалған даусынан басқа ештеңе естімейді. Мына Богданычқа екінші жолмен шығып жатқан адамдар. Біз мына жолмен шығып жаттық. Тау және махаббат. Иә, Богданычқа бірінші рет шықтым. Шымылға дейін оны канаткамен жел шықты. И сразу оны не басылып кетеді. Өрмеліп кетеді. Шашып жатсыз ғой. Вот осындай жолмен өрмелеп міндік. Су қатып қалған ба? Біздігі анай ба? Су қатып қалған достар. Жаңа дауыс басатын. Дауыс басатын. Қайдан білесің оны вообще? Сіздің образыңыз қандай ұқсамайды деп айтайын деген ма қалып жатыр? Нұртөре! Қандайға ұқсайды? Біз қазір маған барып өткенбіз. Аяғым қарға кіріп жатыр. Андай не алып шығу керек еді, қарға киетін алып шығу керек еді. Күшті болып тұр, мама. Не деген әдемі. Біз Октябрьский пещераға келдік. Классно просто. Вау. Күшті. Алдында әдемі болған. Классно. Мен сен кетсіңдерші. Вау. Мен шашымдан ойнап. Я сондай күшті көріністерді көріп отырмын. Я просто в шоке. Классно. Қай жерінде? Жаңа кішкісінде тұр. Жоғарысында ма? Иә.
Қандай жерден өтеміз ба еще? Красота! О май гад! Жоғарғасы. Біз мына жақтан түсіп жатырмыз. Мына жақтан түстік. Мына жер қандай әдемі. Қайта-қайта қарай бергім келеді. Көзім тоймай жатыр әдемілігіне. Мен ана жақтан зырғанағым келіп тұр. Али, давай! Қазір тамақтанып алып сосын шымбұлаққа барамыз. Мен өзіме бірге тек қана чай, су, банан и булочка алдым. Етпен. Şimdi 25 gram et var. Сал келдіңіз бе? Өзіме сыныптырым бар ғой. Be like a bee дейді ғой. Be like a penguin. Таумен бірге бүгін мен әдемі болып тұрмын че-то. Сұмал отырмын өзіме жаман. Күн шағылсы. Өдем әдемім, бірақ бүгін күн шағылсы болады, сен әдемі болады. Әдемілігіңді шынды айтып. Біз қайтып бара жатырмыз. Сағат қазір 2:30. Ары қарай Пик-Чумбашкаға көтерілеміз. Менде. Шаршасаңыз да саласың өйстіп қардың үстіне. Қадайын ба? Мынау бүгін маған тиісіп жүр достар. Жауып ұрып кетіңдерші. Кітабалдар жүршісі тиіслішті деп адырсын білем. Аты Бека. Ұрып кетсе еге сен атайын. Бисмилля. Зырғанайын деп. Мыяқта авария болдық. Бірақ маған сондай авариялар ұнайды. Мен приключенияны жақсы көретін адаммын. Осылай ең соңында қалып қойып, өзім жүрген жақсы көремін. Қайсына жа? Өзім и табиғат. Көп шүкіршілік болады сол кезде. Эмоцияға толатын болды. Сенің адамды аңдамай араласа беретін досың. Курстастарым екен, қайтем енді. Асфендияровтың коллегаларды. Да, қалай. Мен де медицина оқығам ғой. Қош? Жаным. Ана шамай тұр қой. Біртөре маған бер. Мен оны Бекболатқа бердім. Бекболат Жайханаға берді. О, ашты. Қайыршылар сияқты айтты. Рахмет. Мен осы қыста сноуборд теуді үйрендім. Осы қыста 3 рет келдім. Бұйырса енді 4-ші рет келу ойымда бар. 2 рет Шымбұлақта болдым. 1 рет Ойқарағайда болдым. Енді тағы да 3-ші рет Шымбұлаққа келгім келеді.
мына жақта бет әдемі болады жұмбақты ше. Бұлттармен жарысып сырғанайсың ғой. Жұмақ дейтін осы ма достар? Али, сен жұмақта тұрсың. Мына кісілерге ілесе алмадым. Нұртөреге рахмет, менің серігім болғанына. Жігіт. Біздің заттарымыз, біздің адамдарымыз, және мен, және тау, және күн, және бұл. Зән айтшыған нема. Вот шымбылық мына жақта, біз бек шымбылыққа жетпей қалдық да. Осы ортада отыра салдық. Қасын алып тұр. Oh my god. Мен көзім тұшағып кетті. Бекболат бауырым сүртіп беріп жатыр. Өзім қолым қатып қалды просто. Жоғары қараңыз. Күшті екенсіз сен. Ол ма? Сырғанауға желание бар, жоғары көтерілуге желание жоқ. Сағат 6:30 кешкі. Барақта түн сияқты. Күшті. Бүгін күн өте күшті болды. Аллаға шүкір, бүгін күн үшін бар ғой. Эмоцияға толы. Сондай күн болды ғой. Кәдімгідей қуаныштымын бүгін күн үшін. Қазір біз сағат 6:30 канатканың жанында тұрық. Канатка ашылғанға дейін біз шай шауамыз мына жақта. Мен ютубтан шыққам негізінде. Аяғым өте қатты ауыртты, төмен түскен кезде, себебі анау аяқтың саусақтары аяқ киімнің басына тиген кезде тырнақтары андай қатты ауырады. Сондай кішкене аяғым ауырып тұрғаным бар. Кеше тоңып тұрмын. Сондай, бірақ бүгін күн өте күшті болды. Шүкірден басқа айтатын сөзім жоқ. Сосын тауға шығатын кезде душ жағып шықпаңдар. Андай ол жүресіңдер. Бірақ бүгін күн өте күшті болды. Эмоцияға толы, адреналинге толы. Еще аңыздарыңызда барлығы идеалына қарсы болмай күшті болды. Айта алмаймын бүгін күннің қандай күшті болғанын. Сөзім жетпейді деп па. Адамдар да керемет комфорт. Сол. Өте күшті чекеті болып отыр. Сақтағанға ыстық шай құйдыртып алдық термосқа. Соны ішіп жылынып, қазір канатқа мінеміз. Уже канатқа жұмыс істеп бастады. Наконец-то қалаға енді қайтамыз. Ешкім жоқ, күшті. Тек біз ғана мінеміз. Ешқандай очередь жоқ. Ешқандай адам жоқ. Кеттім. Сәбен түске атсақ, дады күшті оқады отыру. Шешу керек. Мен аяғымның жаны жоқ, сезбей тұрмын аяғымды. Таудан кейін ужин ішуге келдік. Bayram işten aldığımız kuatı olan yokum. Uçtar tömen setçi olan yokum. Şu aşamay. Ne köp olama meselem yokta. Yani tema tusup, tema tusup. Alışkanday ki bu mesele bol görüyor.
мындай барлығы четкий ғой, қатты кешігу жоқ, артта қалу жоқ деген сияқты, бірдей шығып бірдей түсіп деген сияқты. Сапар берекелі ететін бес норма бар ғой. Біріншісі ниет, не үшін баратының, қайда баратының, қандай ниетпен бара жатсың деген сияқты. Екіншісі басшы болу керек, міндетті түрде. Бізде Сақтан мырза басшылықты жақсы алып шықты деп ойлаймын. Сәкең деп айта берейін. Баратын жерлерімізге бай жүрейік деп, еще уақытта четкий келіп қалады ғой. Соған риза болдым, кәдімгі ровно келеді ғой бәрі. Богдановичке шығамыз, сәл ойнап та үлгереміз, ана ненті пешеренті аралап үлгереміз, обед ішіп түсеміз, бесін оқимыз сразу. Артынан асыр кіреді, асырдан ананы шығып кетеміз осыны. Үшін бәрі четкий келіп жатыр да ше. Сосын үшіншісі Алланы еске алу, ойлаймын. Берекелі болғанның да бір себебі андай намаз қаза қылмады. Төртіншісі кемшіліктерді елемеу. Жаңа бір-бірімізбен соқтыққасақ та, бір-бірімізге андай мінезімізді көрсетіп қойсақ та андай позитивпен алып шығып жатырмыз да ше. Сол бесіншісі позитивпен аяқталады деген ғой. Бәрі көңілді күймен барлығы бір-бірін кешіріп, күшті эмоциямен шықса, сол сапардың берекесін арттыруға септігін тигізеді деген.